Такси жүргізушілері міндетті түрде жеке кәсіпкер ретінде тіркелу керек. Мобильді аударым және бизнес счет, кәсіпкерлік счет деген бұл екі түрлі счет. Бұны бір-бірімен шатастыруға болмайды. 100-ден артық платеж түсті деп, біз ол жеке тұлға болсын, жеке кәсіпкер болсын, оған біз тексеру жасамаймыз. Бұл мобильді аударымдар тек жеке тұлғалардың жеке мақсаты үшін ғана қолданылады. Қайырлы күн көрермен, сіздермен бірге 018 KZ редакциясы және мен Сабина Әлібек. Және бүгін бізде арнайы шақырған қонағымыз бар. Семей қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Еркежан Заманбекқызы, қош келдіңіз. Еркежан Заманбекқызы, енді біз сізді бүгін өз саласының білікті маманы, ресми өкілі ретінде шақырып отырмыз. Подкаст форматындағы бүгінгі біздің сұхбат барысында сізге бірқатар сауалдар қоятын боламыз. Ол сауалдар әрине тұрғындардың, жергілікті тұрғындардың, азаматтардың көкейіндегі сұрақтар турасында болмақ. Енді алдымен сөз кезегін өзіңізге берейік. Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Бүгінгі мен Семей қаласы бойынша кірістер басқармасының басшысының орынбасары Буркутова Еркежан Заманбекқызы. Бүгінгі эфирға шақырғандарыңызға көп рахмет. Енді қазір азаматтардың, салық төлеушілердің өзекті сұрақтарын бойынша осы жерде өзекті сұрақтарына жауап беруге тырысамын. Қазіргі енді біздің салық басқармасының қызметкерлері ауқымды түсініктерме жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өйткені жылдың басынан бастап көптеген өзгерістер кіргізіліп жатыр. Сауда үйлерінде, өзіміздің ғимаратымызда жаңағы семинар, совещаниялар өткізіп, салық төлеушілерге жаңағы өзгерістер бойынша ақпараттар, түсініктеме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жаңа жыл енді сұрақтардан бастайық. Бірдеңе жаңа жыл енді ерекше өзгерістерден басталды ғой. Халық тұтынушылар, дара кәсіпкерлер, жеке кәсіпкерлер дейміз, олар барлығы шулап жатыр. Сатушы қолма-қол ақша сұрайды. Ал тұтынушыда ондай қолма-қол ақша жоқ. Бұндай жағдайда кімнің әрекеті дұрыс емес? Осындай жағдайда қандай әрекет қабылдану керек? Бұл сұрақтардың барлығы мына жалпыға бірдей декларациялардың үшінші кезеңі биыл 24-ші жылы жеке кәсіпкерлермен және заңды тұлғалардың директорлары, басшылары мен құрылтайлары және олардың жолдастары кіретін болады. Яғни жеке кәсіпкерлер 2024 жылы 15-ші қыркүйекке дейін өздерінің жаңағы кіріспе есептіліктерін, декларацияларын тапсыратын болады. Осы жерде көптеген түсінбеушіліктер болып жатыр. Мына мобилдық аударымдарды қазір салық органдары тексереді екен деген соңғы жылдары өзіміз білеміз, мобилді банк танымалдылығы артып жатыр. Бірақ бұл мобилді аударымдар тек жеке тұлғалардың жеке мақсаты үшін ғана қолданылады. Мысалы, әрбір жеке тұлға мысалы өзінің жеке карточкасын ашып, өзінің мысалы туысқандарына, жолдастарына қандай да бір өмірлік жағдайлар болады, сол үшін пайдалану үшін ашады. Бұл карталар жаңағы бизнес счет болып есептелінбейді. Бірақ қазір көп кәсіпкерлердің арасында түсінбеушіліктер болып жатыр. Бұны мобилдік аударымдарды олар жаңағы тауар сатқан кезде, не болмаса қандай да бір қызмет түрін атқарған кезде осы мобилдік аударымдармен ақшаны түсіріп жатыр. Бұл қате болып есептелінеді, заңға қайшы. Бұл жерде фискалды шек соғылмайды, жаңағы не болмаса банк картасы қолданылмайды, пост-терминал қолданылмайды. И тиісінше чектер берілмеген үшін бірінші орын бұл жерде тұтынушылардың құқығы бұзылады. Кез келген тұтынушы, жаңағы сатып алушы деген міндетті түрде бұл
тауарлық түбіртекті кассалық бақылау кассовый машинасының түбіртегін ақша төлегеннен кейін алу керек. Егер де біздің тұтынушыларға қолма-қол ақша сұрап, не болмаса банк карталарын қабылдамай жатқанда, бұл салық төлеушілердің заңсыз әрекеттері. Бұл жерде енді тұтынушылар салық органдарына өтінішпен өтініш беру, шағым беру, өтініш беру құқысы бар. Өйткені енді оның біріншіден оның құқығы, тұтынушының құқықтары бұзылғаннан кейін оған фискалдық чек түбіртек бермеген үшін, мысалы, не болмаса картаны қабылдамаған жағдайда бұл жүктенуге болады өтінішпен. Бұл жерде салық органдары әрбір түскен өтінішті жеке қарап, жеке бақылап, бұл жерде бірден салықтық тексеру жасалынбайды. Бұл жерде аналитическая работа дейміз ғой, анализ жасап, салық төлеушінің күнделікті соққан бақылау кассовый машина арқылы соққан біз түбіртектерін, чектерін біздің өзіміздің база бойынша көріп отырамыз. Егер де бұл салық төлеуші мүлдем чек соқпайтын болған жағдайда, онда камералдық бақылау бізде, мысалы, салық кодексінде тексеруге дейін бұрын көптеген іс-шаралар жүргізіледі. Оның бірі камералдық бақылау арқылы хабарлама жібереміз салық төлеуші оны 30 жұмыс күннің ішінде олса хабарламаға жауап беріп, бізге егер де қателікке келісетін болса, онда олар өздерінің қосымша декларацияларын тапсырып, салықтарын төлейді. Және де үкіметтің қаулымен 14 қызмет түрі бекітілген. Бұл 14 қызмет түрлері, мысалы, оның ішінде енді мен қазір айтып кетемін, мысалы, ресторан, кафелар, мысалы, автозаправочный станциялар. Олар міндетті түрде, 14 қызмет түрі міндетті түрде посттерминал тіркеу керек. Қалған салық төлеушілер, қалған өздері ерікті, мысалы, тұтынушыларына ыңғайлы болса, посттерминал тіркеуге, добровольно тіркеуге болады, ал 14 салық төлеуші, 14 қызмет түрін атқаратын салық төлеуші міндетті түрде посттерминал тіркеу керек. Егер де посттерминал тіркемей, фискалды чек, бақылау кассовый машиналар болмай, чек соғылмай жатқан жағдайда, онда әкімшілік құқық бұзушы кодексі бойынша, онда салық төлеушіге бірінші жолы ескерту жасалынады. Ал егер бір жылдың ішінде осындай салық бұзушылықтар қайталанып жатса, онда кәсіпкердің размерность соған байланысты айыппұлдар салынады. Негізгі жеке тұлғаға, тұтынушыға тек қана қолма-қол ақшамен ғана біз төлем қабылдаймыз деген ол заңға қайшы. Өйткені мен жоғарыда айтып кеттім ғой, закон о платежах и платежной системой, бұл заңда үш түрлі төлем бар. Ол посттерминал арқылы, QR-код арқылы и қолма-қол ақша арқылы. Демек, жаңағы жағдайда кәсіпкердікі, сатушыныкі дұрыс емес болады. Бұндай жағдайда сатып алушы, тұтынушы қайда барып шағым түсіре алады, немесе бір белгілі бір кол орталық бар ма? Бізде өзі Қазақстан бойынша салық органдарында 14 кол орталығы бар, соғанда шағымдануға болады, бірақ көптеген біздің тұтынушыларымыз бізге электрондық порталдары бар ғой, өтініш бар, сол арқылы бізге өздерінің шағымдарын түсіріп жатады. Түсіруге болады, бірақ ол жерде бір доказательная база болу керек. Мысалы, енді дәл фото, видео фиксация дәл осы дүкеннен, не болмаса дәл осы сауда орнынан осындай құқық бұзушылық бар деген. Егерде мобильді аударым арқылы төлегісі келсе, онда дара кәсіпкер өзіне жеке шот ашу керек деген сөз ба? Мобильді аударым және бизнес счет, кәсіпкерлік счет деген бұл екі
түрлі счет. Бұны бір-бірімен шатастыруға болмайды. Жеке мобильді аударым ол тек жеке тұлғаның, жеке кәсіпкердің емес, жеке тұлғаның өзінің мақсатына ғана ашылады. Ал бизнес счет, кәсіпкерлік счет, ол жаңағы сауда жасау үшін, болмаса қызмет көрсету үшін, мысалы сауда жасағанда, ол тек қана бұл түсетін ақша тек бизнес счетқа түсу керек. Бизнес счетқа түсу керек. Не болмаса жаңағы QR-код арқылы, не болмаса жаңағы карточка арқылы, банктардың карточкалары арқылы тек бизнес счетқа түсу керек. Бұндай жағдайда жаңағы Каспи переводпен төледі, QR-мен төледі немесе картамен төледі. Бұл жерде кәсіпкердің төлейтін салық мөлшері қандай? Бұл жерде сіздің сұрағыңызда Каспи перевод деген жоқ. Айналым аударым, мобилдік аударым дегенді бұл кәсіпкерлікке жатпайды. Жаңағы QR-мен төлейді, қолма-қол ақшамен төлейді, және де посттерминалмен төлейді, карточкамен. Бұл жерде енді салық төлеуші өзінің қызмет түріне байланысты қандай салық режимімен тіркелсе, салықтың режимі, ставкасы, пайызы әртүрлі. Мысалы, бізде ең төмен пайыз бұл патент ретінде жұмыс істейтін, патент режимінде жұмыс істейтін, және бізде жаңадан қосылған мобильді с использованием мобильных приложений, мобильді қосымшаларды пайдаланып істейтін салық режимі бар. Бұл екі режимнің ставкасы да, салықтық ставкасы да 1% жаңағы өзінің тапқан табыс көзінен 1% бюджетқа ақша төлейді. Тек қана бұнда бір шектеу бар, 32 салық қызмет түрлері ғана қолданылады. Бұл жаңағы квартираны жалға беретіндер бар, шаш тараздар бар, жаңағы өздеріне жалдамалы жұмысшы қабылдамайтын, өздері ғана істейтін болса, бұл жерде тек қана услуги қызмет түрлері 32 түрі бар, солар ғана пайдаланылады. Ең төмен салықтық ставка осы 1%. Одан кейін оңайлатылған декларациямен жұмыс істей алады салық төлеушілер. Бұл жерде барлық қызмет түрлері бұл режимді пайдалана алады. Бұл жерде жарты жылдықта бір есептілік тапсырады. Салықтың мөлшері жаңағы көрсетілген пайда көздерінен, бұл жерде оборот дейміз, доход емес, оборот. Содан 3% салық төлейді. 3% салық төлейді. Егер де жалдамалы жұмысшылары болса, жалдамалы жұмысшыларының жалақысынан жаңағы табыс салығын, сосын жаңағы әлеуметтік салықтарды, оны әлеуметтік төлемдерді, оны жаңағы жалдамалы жұмысшыларыныкін төлейді. Одан кейінгі қазір көп танымал болып жүрген салық төлеушілердің көбінің осы режимға көптеген сұрақтары болып жатыр. Бұл бөлшек салық режимі. Бұл бөлшек салық режимі салық кодексіне 20-шы жылы уақытша кіргізілген болатын. Одан кейін бизнестің сұрауы бойынша бұны официально ресми салық кодексіне кіргізілді. Бұл жерде 2023 жылы 190 қызмет түрлерімен шұғылданатын кәсіпкерлер бұл режимді пайдаланды. Биылғы жылдан бастап тағы да жаңағы бизнестің сұрауы бойынша қызмет түрлері 364 қызмет түріне көбейді. Яғни 364 қызмет түрі бұл классификатордың почти жартысы, жартысынан көбі де даже. Осы салық төлеушілер осы режимға көшіп жатыр. Бұл режимнің неге көшеді дейміз ғой бұған. Салықтың ставкасы бұл жерде 4%. Егер жеке тұлғаларға және қызмет атқаратын болса, не болмаса сауда жасайтын болса, ал егер де заңды тұлғаларға жаңағы құжат, счет фактура дейміз ғой, электрондық счет фактура беріп заңды тұлғаларға сататын болса, не болмаса қызмет атқаратын болса, онда 8%. Және де бұлның бір пайда көбінің чем выгодно этот режим, өйткені бұнда тиімділігі, неге тиімділігі, бұл қосымша құн салығынан
ал 2 миллиард жылына обороты жаңағы салық төлеушінің 2 миллиардқа дейін қосымша құн салығысыз жұмыс істей алады. Қосымша құн салығы салық төлеуші ретінде жаңағы есепке тұрмай, бұл салық төлеушілер жұмыс жасай алады. Мына именно біздің мына микробизнесқа, малый бизнесқа да жаңағы мысалы үйлердің астындағы магазиндерді айтып жатырмыз ғой, обороттары үлкен, бірақ оларға жаңағы 3%-бен қатар 12% қосымша құн салығын төлеу тиімсіз. Ол жерде енді жаңағы есепші жалдау керек, бухгалтерлық есеп, учет жүргізу керек. Соның барлығы жаңағы шағын кәсіпкерге бұл тиімсіз. Сондықтан қазіргі мына бөлшек салық режимі осы жағынан шағын кәсіпкерлерге тиімді, көп қазіргі салық төлеушілер сол режимге көшіп жатыр. Бұнда 1%-ға жоғары, 3% біз жаңағы оңайлатылған декларация бойынша төлесек, салықты жарты жылда бір, мына бөлшек салығы бойынша есептілікті 90 сайын тапсырамыз. Бірақ ставкамыз 4%. 4%. Бұл жерде ставканы айтып кететін болсақ, мына жергілікті маслихаттар бұл бөлшек салығының ставкасын 2%-ға дейін төмендетуге құқылы. Биылғы кіргізілген заң бойынша 24 жылдың 1 сәуіріне дейін қазіргі біздің мына депутаттарымыз, маслихат, Семей қаласы бойынша маслихаттың депутаттары қарауға алып жатыр. Егер де шешім қабылдайтын болса, не болмаса 3%-ға, не болмаса 2%-ға түсуге бұлардың бұл жерде құқылықтары бар. Енді сонымен қатар тағы бір тиімді жағдайы, жаңағы өзінің пайда көзінен, жаңағы өзінің жалдамалы жұмысшыларының жалақысы бар ғой, фонд оплаты труда дейміз, соны азайтуға болады. Бұл да жаңағы жалдамалы жұмысшылардың официально көрсету үшін ресми бұрын официально тіркемей конвертпен ақша беріп жатады дейміз, сондайдың тоже алдын алу үшін жаңағы өзінің доходынан, пайда көзінен жаңағы жалдамалы жұмысшыларының жалақысын, фонд оплаты турасын азайтуға болады. Соның азайтып барып, шегертіп барып, содан барып 4% салық төлейді. Бұл өте қазір тиімді болып тұр біздің салық төлеушілерге. Өйткені және біз айттық қой, НДС өзі порогына асып кетпес үшін кейбір шағын кәсіпкерлер бөле бастады кәсіпкерліктерін. Мысалы 2 ИП-ға, 3 ИП-ға бөле бастады. Бұл мысалы оларға енді қаншама құжат, қаншама артық жұмыс қой. Артық жұмыс, сондықтан қазір бұл артық кәсіпкерлікті жауып, өздерінің бір адамның атына жаңағы 2 миллиард деген бір жылда ол мысалы шағын кәсіпкерге тиімді. Осы режиммен қазір көптеген салық төлеушілер жұмыс істеп жатыр. Қалай ойлайсыз, дара кәсіпкерлер, жеке кәсіпкерлер не үшін осы салықтан қашады екен? Мүмкін жаңағы салықтың пайызы көп пе екен? Әлде оның тіркеу жұмыс процесі ұзақ пе екен? Мен бұл жерде салықтың пайызы бизнесті жүргізу және дамыту үшін біздің Қазақстанда ең қолайлы жағдайлар жасалған. Именно осы салық жүйесіне байланысты. Біріншіден, жеке кәсіпкер ретінде тіркелу үшін бұрын мысалы қаншама құжат жинап, оны мысалы салық органдарына әкеліп, оны тіркеу үшін очередьте тұрып солай болатын. Қазір ондай ешқандай құжат жинаудың қажеті жоқ, тек қана жаңағы жеке куәлігі сол ғана керек. Ол жеке кәсіпкерлік тіркеу үшін қазір екінші деңгейлі банктердің өзім қосымшаларында ИП-ны жеке кәсіпкерлікті ашуға болады. Жаңағы сосын өзіміз айтып кеттік қой, өзіміздің продукт, бұл комитет государственных кірістер комитетінің ашқан мобильді қосымшасы, бұл е-салық бизнес. Бұл е-салық бизнес арқылы да жаңағы кәсіпкерлікті ашып, тек қана оның ішіне тіркелгеннен кейін жаңағы қызмет түрін ғана таңдап алады. Жеке кәсіпкер болып тіркелу
қазір өте жеңілденген. Және де кәсіпкерлікті жапқанда да, мысалы мен 1 жыл 2 жыл жұмыс істедім, бұрын айтатын, ой, жабу деген қиын, мен уақытша тоқтатып қоям деп кәсіпкерлігімді. Қазір жабуда бәрі электронды жүйеде салық төлеуші жаңағы ликвидационный есептілігін жібереді. Сол күні жаңағы заявлениесін жібереді өтінішін шешуге. Одан кейін программа өзі автоматты жүрді камералдық бақылау жасап, 10 жұмыс күнінің ішінде жаңағы жеке кәсіпкерді бұл информационный системаларымыз, жүйелеріміз өзі жабады. Бұрынғыдай салықтық тексеру жасап, ол салық төлеушіні салық басқармасына шақырып, ондай қазір ешқандай мысалы артық іс жасалмайды. Сондықтан жоғарыда айтып кеттім ғой, енді салықтың ставкалары да 1-ден 4%-ға дейін салық төлеушілерге тиімді. Бүгінгі күнде енді қазір салықтың міндеттері мелерін адал орындаған, наверное, тиімді. Тем оны жасырғаннан тиімді. Қазір біз өзімізде мысалы сараптама жұмыстар жасаймыз. Мысалы жаңағы кассовый аппаратта бізде кассовый машиналарға чек соққанда сол жерге белгіленіп тұрады. Және қолма-қол ақша, не болмаса безналичный ақша деп, банковский карточкамен түскен ақша деп. И біз оны өзіміз сараптама жасағанда қазір 80% салық төлеушілер жаңағы безналичный расчетқа көшкен. Бұл қарауға болады. Біздің салық төлеушілер қазір заңнан қашпай, толығымен салықтық міндеттерін атқарып жатқанын көруге болады осы жерден. Жылдан жылға мысалы салықтың төлемнің өсуі де соған байланысты. Жаңа айтып өттіңіз ғой, салық төлеген тиімдірек деп, сонда айыппұл қандай көлемде екен? Салықтың мысалы айыппұл мына әкімшілік құқықтық кодексында кез келген жаңағы салық бұзушылыққа, заң бұзушылыққа бірінші рет болғанда тек қана ескерту беріледі. Жаңағы есептілікті уақытында төлемесеңіз, не болмаса салықты уақытында төлемесеңіз, есептілік тапсырмасаңыз, салықты уақытында төлемесеңіз, мысалы, барлық жерде, бұл жерде чекті соқпасаңыз, мысалы, кассовый аппараттың, бұл жерде бірінші жолы бәріне ескерту беріледі. Ал егер 1 жылдың ішінде бұндай жаңағы заң бұзушылықтар қайталанып жатса, онда жаңағы әкімшілік құқық кодексінің баптарына сәйкес енді орташа 15-20 айлық есептік көрсеткіштің арасында айыппұл төлейді. Ал жаңағыдай салықты жасырып жатқанда біз айтып отырмыз, сараптаманың арқасында біз жібереміз хабарлама. Біз бірден салық төлеушіге тексеру жасамаймыз, хабарлама жібереміз. Хабарламаны салық төлеуші 30 жұмыс күннің ішінде өзі орындайды. Самостоятельно исполняет и орындайды. Егер салық төлеуші жаңағы хабарламада көрсетілген заң бұзушылықпен келісетін жағдайда, олар өздері қосымша есептіліктерін тапсырып, салықты айыппұлсыз төлейді. Айыппұлсыз төлейді. Тек қана жаңағы уақытында төлемеген сомаға, енді бұл автоматты жүйеде пеня есептелінеді. Пеня өсім есептелінеді. Ешқандай айыппұл салынбайды бұл жерде. Және де бізде енді срок исковой давности дейміз ғой, 3 жыл ғой. 3 жылдың ішінде кез келген салық төлеуші өзінің жаңағы заң бұзушылықтар өздері тауып, соны өздері орындап түзеп жатса, онда да ешқандай айыппұл салынбайды. Тек қана сол жаңағы өсім пеня есептеледі. Бұл салық кодексында камералдық бақылау деген қазір өзі салық бақылауының ішінде, налоговый контрольдің ішінде ең бір сондай бір өзекті сұрақтардың біреуі, и бұл салық төлеушілерге өте тиімді. Қазір қарасаңыздар, салықтық тексерулер жылдан жылға азайып келе жатыр. Өйткені біз көптеген ақпаратты жүйелерден, мысалы салық төлеушілер жайлы ақпараттарды алып, сол бойынша жаңағы қазіргі күні автоматтандырылған камералдық контроль. Мысалы, жаңағы айтып отырмыз ғой, бақылау кассовый машиналары, мысалы,
10 миллион теңгеге ол чек соқты, а декларациясына 4 миллион қосты. 6 миллион қоспай қалды. Автоматты түрде салық төлеушіге жаңағы хабарлама жіберіледі. Мүмкін оны салық төлеуші көрмей қалды, білмей қалды, не болмаса там бухгалтер шатастырып тапсырып алды. Бұл өзі жаңағы 30 жұмыс күннің ішінде қосымша есептілікті тапсырып, өзі айыппұлсыз төлей береді. Қазір біздің мақсатымыз тексеру емес, сол камералдық бақылауда. Камералдық бақылауда тек қана жаңағы заң бұзушылықтарды салық төлеушілерге тек қана хабарламамен жеткізу. Ал бұл жаңағы салық төлейтіндерге, салық төлейтін кәсіпкерлер үшін айттыңыз. Ал салық өздерінің табыстарын жасыратын кәсіпкерлер бар, мысалы жаңағы мобильді переводты басқа біреудің атына жібере отырады, мысалы. Немесе мүлдем қабылдамайды, чек бермейді. Сондай жағдайда ондай кәсіпкерлерді қай уақытта тексереді? Ол белгілі бір кестеге жүгінесіздер ме, әлде шағым бойынша тексересіздер ме? Қазір тематикалық тексерулер, бұл бұрын естеріңізде болса, мысалы рейдовый проверка деп айтатымыз. Қазір тематикалық тексерулер дейді. Бұл қазір көбінде бізде енді 4 жыл тексеру болған жоқ қой. Мораторий болды. Ешқандай тексерілді. Даже сол ана тұтынушылардан шағым түсіп жатқан жағдайдың өзінде біз ешқандай тексерулер жасай алмадық, өйткені бұл заңға қайшы болды. Енді қазір мына жылдың басынан түскен шағымдар бойынша ғана тексерулер жасай алады. Ол тексерулерді жасағанның өзінде жаңағыдай доказательный база болу керек, мысалы. Ол жерге барып, сізге шағым түсіпті деп барып біз тексере алмаймыз. Міндетті түрде жаңа қандай да бір видео, фото, съемка болу керек. Қазіргі күні енді тек қана шағым түскен жағдайда ғана тексерулер жасалып жатыр. Масштабный проверкаға шығып, қазір мысалы айтып жатыр ғой, мораторий бітті, барлық госоргандардың бәрі, мемлекеттік органдардың бәрі тексеруге шығады деп, салық төлеушілермен сөйлессең, сөйтіп айтып жатады. Бізде ондай мақсат жоқ. Бізде мақсат жоқ. Егер де мысалы жаңағы қандай да бір ақпараттар арқылы тіркелмеген салық төлеушілер болып жатса, оны да біз шақыртып, жаңағы уведомление шығарып, бізде бар ғой, электронный счет фактура, мысалы сізге бір мекеме выписывать етті, сіз оны қабылдап алдыңыз, мысалы товарды, бірақ сіз тіркеуде жоқсыз. О кісілерге де мысалы біз хабарлама жібереміз, ешқандай тексерулер жасалынбайды. Жаңағы 100 түрлі адамнан 100 аударым түскен жағдайда бірден тексеріледі, тексерілмейді. Бұл жерде тексеру деген заңда жоқ қой, бақылауға алынады деген сөз. Біз мысалы заңды, мен бүгін семинар өткізгенде де айтам, бақылауға алынады, контроль бақылауға алынады. Бақылау алынғанда жаңағы 3 айдың ішінде, қатар 3 айдың ішінде 100-ден артық әртүрлі адамдардан, әртүрлі тұлғалардан, мысалы мобилдік аударымдар түсіп жатса, біз хабарлама жібереміз. Бұл енді қазір бізде жалпыға бірдей декларациялаудың бірінші және екінші кезеңіне кірген салық төлеушілерге бұл қазір камералдық бақылау жасалынып жатыр. Онда бізде бірінші мемлекеттік қызметкерлер, одан кейін бюджеттік мекемелер мен квазигосударственный мекемелердің басшылары мен жұбайлары тапсырылды ғой. Егер де ондай фактілер шығып жатқан кезде біз хабарлама жібереміз. Ол хабарламаға салық төлеушіге жаңағыдай возможность береміз. Өздерің осы заң бұзушылықты өздеріңіз орындау үшін. Егер ол осы хабарламамен келісетін жағдайда болса, ол жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, және тиесілі салықтарын төлейтін болады. Ал егер де келіспей жатып, егер де әртүрлі жағдайлар болады ғой, мүмкін қандай да бір қазір сборлар көп жасап жатады, мысалы благотворительный дейміз, ондай да болып жатқанда салық төлеуші өзі бізге түсініктеме жазып, жаңағы подтверждающий документ дейміз ғой, соны бізге прилагать етіп берсе, біз оны қабылдаймыз. 100-ден артық платеж түсті деп, біз ол жеке тұлға болсын, жаңағы жеке кәсіпкер болсын, оған біз тексеру жасамаймыз. Жаңағы кәсіпкерлер туралы айттық, енді такси жүргізушілері бар бізде. Такси жүргізушілері де жеке кәсіпкер ретінде тіркелу керек пе? Олар төлемді қалай қабылдайды? Олардың да арасында жаңағы заказчиктар дейді ғой, жаңағы жолаушылар мен такси жүргізушілерінің арасында да келіспеушіліктер туындап жатыр. Бұл жағдайда кімдікі дұрыс емес?
Енді бұл жерде айтып кететін жағдай, көптеген сауалдамаларда түсіп жатыр. Осы такси жүргізушілер жөнінде, бұл такси жүргізушілері міндетті түрде жеке кәсіпкер ретінде тіркелу керек. Жеке кәсіпкер ретінде тіркелу үшін, жаңа мен жоғарыда айтып кеттім ғой, жаңа салық бизнес бар де, екінші деңгейлі банктердің жаңағы мобилдық приложениялары бар, сол арқылы не болмаса через егов мобайл бар, сол арқылы жеке кәсіпкер ретінде тіркелген кезде қызмет түрін дұрыстап қабылдап, міндетті түрде тіркелу керек. Жеке кәсіпкер тіркемей, жаңағы бұл қызмет түрін атқаруға болмайды. Перевод, бұл жерде біз салық төлеушілерге ең тиімді салық режимі бұл жаңағы мобильді приложение, с использованием мобильных приложений деген, мобильді қосымшасы арқылы жұмыс істеген. Бұл салық бизнес. Бұл жерде бәрі бір платформада. Жаңағы бір приложениені жүктеп алып, сол приложениеде жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, сол приложениеда салықты төлеуге болады. Және де бұның бір тиімді жағдайы, қосымша пост терминал не болмаса жаңағы бақылау кассовый машинасын жаңағы таксида қоса алып жүріп керек жоқ. Тек қана смартфон керек. Смартфонда жаңағы приложениені жүктеп алу керек. Сол приложениенің ішінде салық бизнес барлығы бар. Бұл жерде кассовый аппарат та бар, пост терминал да бар. Жаңағы есептілікте де бұл өзі санайды. Мысалы, бір ай жұмыс істедіңіз ба, осы такси болып, мысалы, 150 мың теңге сізге табыс түсті. Сол табыстан 1% салықты бұл программа өзі санап, төлеп, талап, сол программа арқылы, приложение арқылы төлеуге болады. Бұл жерде тек қана жаңағы жеке кәсіпкер өзінің әлеуметтік төлемдерін төлейді. Бұл жаңағы пенсионный, соцотчисление, медстрахование дейміз ғой, оны міндетті түрде жаңағы көбіне бізде минимальный заработная плата ғой, ең төменгі жалақы көзінен төлеп жатады. Қазір бүгінгі күнге 1 қаңтардан бастап 85 мыңға есептелді ғой. Содан тек қана сол жаңағы төлемдерін ғана төлейді. Демек, такси жүргізушілері еш қорықпастан мобильді аударым арқылы қабылдай алады, иә? Мобильдік аударым ол жаңағы жеке тұлғаның жеке мақсатына ғанақ. Кейбір жерде айтып жатады, жеке шот ашып, сол мобильді аударым арқылы төлей беруге болады дейді. Сонда дүкендерде барлық жерде қазір нөмірлерін жазып қояды астына, оның барлығы. Ол заңсыз. Оның барлығы заңсыз. Бұл жерде салық төлеушілердің жаңағы налоговый грамотность дейміз ғой, сонысының төмені білмеуі. Бұны банктегілерде, біз мысалы банктерден де өзіміз консультация алып жатырмыз, жаңағы карточка счет ашқан кезде, оларда біз айтамыз дейді, тек жеке тұлғаның жеке мақсатына ғана арналған жаңағы бизнесқа қатысы жоқ деп. Егер де жеке кәсіпкер бизнес счет, жаңағы өзінің кәсіпкерлігіне ол бизнес счет ашу керек. Бизнес счет ол жаңағы QR дедік, пост терминал дедік де, Каспи Pay деп жатады қазір, мысалы қазір көп осы Каспи банкқа жүктенеді ғой. Сондықтан міндетті түрде болу керек бизнес счет. Жаңағыдей шатастыруға болмайды. QR арқылы төлеген кезде, сосын жаңағы QR мен төледі, ол базаға кетеді, иә? Ал оған кассовый аппараттан чек алып береді. Сол кезде екеуінде де пайыз алына ма? Жоқ, бұл жерде бұл қате түсінік. Бізде салық кодексінің 166 бабында кез келген төлем бақылау кассовый машинасы арқылы өту керек. Бұл жерде жазылмаған жаңа қолма-қол, не болмаса жаңа банк арқылы деп, вернее, карточка арқылы деп, бұл жерде кез келген төлем бақылау кассовый машинасы арқылы өтеді деп. Жаңағы біз айтып жатырмыз ғой, пост терминал арқылы, сосын QR арқылы төлеген төлемдерге де міндетті түрде бақылау кассовый машинасының чегін беру керек. Бұл жерде кассовый машиналардың қазіргі үлгілерінде қолма-қол деген функция бар, және карточка деген функция бар, и мобильді деген функция бар. Мобильді деген бұл жаңағы QR код арқылы, егерде сізбен есептелсе, сіз соны басып соғасыз кассовый чекті. Карточка десе карточканы, наличка десе наличка, қолма-қол десе. Бұл бір-ақ рет төленеді. Кешеде маған сұрақ қойып жатыр базарда, мен мысалы 1000 теңгеге саттым дейді, 1000 теңгеге маған карточка мен төледі, мен оны 1000 теңгеге кассовый аппарат соқтым, сонда мен салықты 2000 теңгеден төлеймін ба деп.
Сіз салықты 1000 теңгеден төлейсіз. Бұл жанағы ОФД дейміз ғой бізде, сайт фискальных данных. Сонда біз көріп тұрамыз. Бұны міндетті түрде және соғу керек. Егер де мысалы сіз карточкамен төлем жасады, сіз бақылау кассовый машинасынан соқпасаңыз, бұл есептелмей қалады. Өйткені біз данныйдың бәрін жанағы кассовый машинаның базасынан аламыз. Сол жерде бізде шығып тұрады, және біз айтып отырмыз ғой, 80% бізде безналичный расчетпен жұмыс істейді деп. Сол жерде наличный, безналичный деп өзі екі функциясымен біз выгрузка жасағанда көріп тұрамыз. Сондықтан міндетті түрде бақылау кассовый машиналар қолдану керек. Карточка болсын, және QR мен есеп жасаса да, не болмаса қолма-қол ақша төлесе де, міндетті түрде бақылау кассовый машинасын қолдану керек, соғу керек. Тұтынушыға міндетті түрде түбіртек берілу керек. Енді көрермен, бүгінгі біздің сұхбатымызда соңына таяды. Сіздердің көкейлеріңіздегі сұрақтарға тұшымды жауап алдыңыздар деп үміттенеміз. Еркежан Заманбекқызы, біздің қонағымыз болып келгеніңізге, сұрақтарымызға, сауалдарымызға жауап беріп, уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін рахмет. Енді көрермендерге айтар жолдауыңыз болса. Енді біз салық органдары бірінші міндетіміз, міндеттеріміздің бірі бұл түсініктеме жұмыстарын жүргізу. Мен мына қала тұрғындарына айтып жүрім, қай эфирда болмасын, не болмаса, жаңағы бір кездесулерде болмаса, кез келген сауда көзінде егерде қызметке жүктеніп жатсаңыздар, міндетті түрде бақылау кассовый машинасының түбіртегін сұраңыздар. Өйткені сіздер осы қаланың тұрғынысыздар, сол түбіртектегі соманың 3% біздің мына қалалық бюджетке түсетін, салық көзінде түсетін бұл ақша. Біз барлығымыз айтамыз ғой, қаламыз көркейсе, қаламыз дамыса деп, қалаға түсетін бюджеттің бәрі осы салықтан түседі, көбі салықтан түседі, сондықтан түбіртекті сұрап жүріңіздер. Біріншіден. Екіншіден, енді қазір мына әлеуметтік желілерді ашып қалсақ, не түрлі жаңағы разъяснение дейміз ғой, түсініктеме жұмыстарын жүргізеді, көптеген. Тек қана мына ресми сайттардан қарасаңыздар, біздің кірістер комитетінің ресми сайттары бар, кірістер департаментінің ресми сайттары бар. Және әлеуметтік желіде осы Семей қаласы бойынша кірістер басқармасының ресми каналдары бар. Бұл жерде біз қандай да бір өзгерістер, қандай да бір жаңалықтар, салық заңнамасына қосымша қандай да бір үкіметтің қаулымдары шығып жатса, міндетті түрде сол жерде жариялап отырамыз. Бұл ресми ақпаратты сол ресми каналдардан ғана алсаңыздар деп өтініш білдіреміз. Егерде қандай да бір сұрақтарыңыз болып жатса, бізде қазір осы екі сұрақ қой, қазіргі мобилді переводтармен жалпыға бірдей декларациялану 3-ші кезеңі бойынша талқыланып жатқан сұрақтар көп. Біздің салық басқармасында консультационный центр қазір орталық ашылған. Сол жерде мамандар бар. Сол мамандардан келіп қандай да бір сұрақтарыңыз болса, жауап алуларыңызға болады. Рахмет көп. Жақсы, рахмет. Бүгінгі берген ақпаратымыз сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.